тағы да сол дағдарыс. Брюссельде мыңдаған адам ереуілдетіп жатыр. Халық қаланың орталық көшелеріне шығып, үкіметтің қатаң үнемдеу шараларына наразылығын танытты. Ереуілшілер биліктің әлеуметтік шығындарды қысқартуына наразы. Сонымен қатар олар жастардың жарқын болашағы үшін жағдай жасап, зейнеткерлердің әлеуметтік қорғалуын реттеу және жұмыстағы жай-күйді жақсартуды талап етеді. Таң ата басталған шараға Рейтер агенттігінің мәлімдеуінше 4000-дай адам қатысқан. Қоғамдық көлік саласында еңбек етушілер ереуілінің салдарынан қаладағы қозғалыс қиындаған. Жолаушыларды тасымалдайтын метро пойызы, трамвай мен автобустардың саны азайған. Сондай-ақ әуежайда жүктерді тасымалдайтын жұмысқа 30% ғана шығып, қала қонақтарына қолайсыздық тудырған.